Е, ана жерге апарып таста. Уақыт ақша, бауырым, тездет, тездет. Ал, бәрі бітті ма? Е. Сен мына жерге барып тұра бер, мен бастан ақша алайын. Мен де тұра берсем болады ма? Ей, бара берші. Басеке, бәрі дайын. Орын орнына, чисто, плотно, бәрі нормально. Бәрін көшіріп біттің ба? Жарайсың. Жаңа жігіттің еңбек ақысы болып отыр. Сағат 2000-нан, 2 сағат түсіп 4000 теңге ғой, басеке. 2000-нан. Мына жерде 5,5 теңге екен. Міне. Ей, басеке, он төрт Ең мың. бастысы, жігіт риза болсын, адал еңбегі бар. Давай, ешкім ренжітпе. Молодец. Осы ғана ма? Е? Ағай, 2000 деп келесіз ғой, сағат. 4000 болу керек. Ақша беретін адам ұқсай ма? Е, осыны ал да жүре берсейші, болды ғой. Не болып қалды, жігіттер, тыныштық па? Аға, сіздікі дұрыс емес қой. Үйіңізді айтқандай көшірдік, бергеніңіз 2-ақ мың. Ей, жаңа бердім артығымен ақша. Қайда? Бәкен, не ғой? Алып кел бір ақшаны. Түрің бар болсын сен. Міне, бауырым, артығымен, е? Ренжіме. Адал еңбек. Ұятың жоқ екен, е. Е, саған кім үйретті біреудің еңбек ақысын жеуді? Жемқорлық деген осыдан басталды, білесің ба? Бүгіннен бастап бізде боссың. Давай, айда бар. Сен де қызметке керек емес.